Ассалауму алейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрының әртісі Жалғас Толғанбаев. Ассалауму алейкум. Уа алейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы, өзіңіз. Балалық шаққа саяхатқа дайынсыз ба? Дайынмын. Асықпай екеуміз сіздің балалық шағыңызға саяхат жасайық. Енді балалық шаққа деген сөзді айтқан кезден бастап, сол туған жеріміз, туған еліміз, өсіп өнген, кішкенде кезінен өскен достарымыз елестейді көзімізге. Сіздің туған жеріңізден бастайық. Қай жерде, Қазақстанның қай бұрышында неге келдіңіз? Мен Қазақстанның оңтүстігі, қазіргі Жамбыл облысы, Тұрар Рысқұлов ауданы, Жарлысу деген керемет ауылда дүниеге келдім. Ауасы таза, халқының көңілі керемет. Пейілі кең бір қасиетті мекенде дүниеге келдім. Мен үшін ол ыстық, әрінгі туған жер ыстық дейді ғой. Сондықтан ауылым өте керемет. Елі де, жұрты да, халқы да әрбір шаңына дейін маған ыстық. Маған жағат. Кейде ауылға барып жалаң аяқ жүрем. Содан рахаттанам, нәр алам. Құрбы-құрдастарымды көрем, дос-жаранды көрем, бауырларымды көрем. Ағайын туысқанды бәрін көрем. Елге барсам құшақ жайып қарсы алады. Сондықтан жанымның жаңағы бір рахаттанатын жері сол менің ауылым. Ауылда, үйде, отбасында қаншадан болды? Отбасында енді әке шешеңізден бөлек бауыр іні қарындас. Бауырларым үш қарындасым, бес інім бар, өзіммен тоғызбыз. Негізі жаңа көп семьялы, көп отбасылы семьялы. Енді мынау үлкен сен болдың ба? Үйдің тұңғышы менмін. Үйдің тұңғышы менмін, бірақ әкемнің кенже інісі Бейбіт деген ағам бар. Сол кісіге қарап өстік қой енді. Сол кісіні жаңа әкем мен анам үлкен баласындай бауырларына тартып сөйтіп өсірді. Содан кейін тұңғышы менмін. Тұңғышы әрине ол шалдың баласы деп қояды. Сондықтан көп еркелегенде жоқпыз, шалдың баласы болдық та. Әкем ұстаз болды. Анам да сол мектепте жұмыс істеді. Содан кейін біз жаңағы ауылдағы интеллигенттік отбасында сонда өстік та, көп нәрсеге былай түзіп жүрдік қой енді шынын айтқанда. Әкеміздің атына кіргенмесін, анамыздың атына кіргенмесін деп бұзықтық жасасақ, бірдеңке жасақ қойсақ жаңағы. Соны білдірмей, осы біліп қойса, зәреміз қалмай әйтеуір тыныш жүретінбіз. Сөйтіп өстік. Бірақ енді әкеміз бен анамыз бізге кішкене еркіндік берді. Өнерге келуімізге де сол кісілердің септігі тиді ғой. Жалғас, мынау сен өзің мынау мен білетін әртістердің арасындағы бір сондай сабырлы, салиқалы, бір шошаңдап кетпейтін, сондай бір жерге жақын азаматтың бірісің де. Жерге жақын деген жаңағы секіріп кетіп қалмайтын азамат тұр. Сонда кімге ұқсайсыз сіз? Әкеңізге ме, мінезіңіз, әлде анамыз осындай азамат па? Енді біздің отбасында сондай, жалпы солай тәрбиелендік. Ол қанымызда да бар. Менің де анам да бір керемет жаңағы аспанға секіріп кететін дейміз. Ол кісі де сол төменде жүріп, әкем де сондай сабырлы адамдар болды. Енді соны көріп өскеннен кейін біз бір шошаңдап кететін жеріміз болмады. Аллаға шүкір, сол тәрбиемен келатырмыз ғой, шындығын айтқанда. Үйде кімге қарап өстіңіз? Кімнен, кімге құсағыңыз келді? Мысал үшін, мен өзім негізі жаңағы әкемнің біреумен сөйлескеніне қарап соған еліктегім келеді ғой. Сонда сіз қалай, кімнің ақылын көп тыңдадыңыз? Жалпы өмірде де, өнерде де менің ұстазым ол әкем. Анам. Мен енді әкеме айта алмайтын нәрсені анам арқылы әкеме жеткізетін. Мысалы бір жаққа барғым келсе, сол жаңағы енді жас кезде болады ғой енді. Көрші ауылға барғым келеді. Болмаса жаңа құрбы-құрдастармен, дос-жаранмен бір отыратын кезде, ол кездегі тәрбие басқа болды мысалы. Сонда анамызға айтып, сол күні жаңағы қоран тазалап, үйдің малды жайғап, жаңағы бәрін реттеп, естің алдын сыпырып дегенде сөйтіп дайындалып бір күн бұрын. Сонымен ертесіне айтып осылай деп сөйтіп кететінбіз енді.
Сондай болды енді, тәрбие солай болды. Ол енді ол заңдылық. Ол кезде солай. Жалғыз мен емес, сол кездегі менмен қатар құрбы, жаңағы достар, болмаса жаңағы ағаларымыз, әпкелеріміз, інілеріміз сондайға барып, сондай өзі рұқсатымен жүрді. Ол енді бір ода бір тәрбиенің бір дұрыс жағы. Сол арқылы енді әкеммен көп сырластым. Әкем өте керемет адам. Мен осы алғаш өнерге осы Алматыға аттанатын кезде бір ағам сөз айтты. Сен білесің ба? Ұлы Абайдың айтқаны бар. Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуреті ет ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап деп соны айтты. Балам, жолың болсын, өзіңе сен. Сен үлкен өнер ордасына барасың, үлкен мәдениетке барасың. Жаңа өзіңіз айтқандай бір шошаң деп кетті деген білдіре алмай, дұрыс жүр, ортаңда дұрыс өзіңді дұрыс ұстай біл. Адамнан жамандық іздеме. Кездескен адамыңнан жақсылық, бойыңнан жақсылық іздей біл. Жақсылық көре біл. Сонда өмірің дұрыс болады. Деп сонда керемет тәрбиелер көрсетті. Мен сол әлі күнге дейін соны ұстанып келе жатырмын да. Мен оны балаларыма да үйретемін. Қабылдай ма, қабылдамай ма өздерінің еркінде, бірақ сол тәрбие келе жатыр. Айту біздің парыз. Иә, айту біздің. Иә. Қанша жыл ораза ұстап келе жатырсыз? Аллаға шүкір 97 жылдан бастадым. Сол жылы, биыл енді 20 жыл болады. Иә. Актер мамандығына кіріп, өзім әртіс болғалы, актер болғалы. Актер дейміз ғой. Сол 97 жылы театрға келдім. Келсем біраз кісілер. Иә. Мұсылманның бес парызының бірі ораза ұстап, содан кейін мен де сол ағаларыма десіп өзім ниет қылып, жаңа жұмыс бастадым, өмірім жаңарсын, осы ата-баба жолымен жүрейін, осыны, осы оразаны шын ниетімен ұстайын деп кәдімгідей бастап, сол кезде орбитада тұрамын, ықшам ауданында. Содан неге дейін бардым жаңа. Сонда мен өтірік айтпасам бір үшеуі ма, төртеуі ма неден маршрутқа ауыстырып бардым жаңа баратын автобус. Ең бірінші ұстағанмын ғой, түкірік жұтуға болмайды дейді. Жаңа келіп қалады, соңы түсе қаламын да жаңа сөйтіп бардым. Сонда қатты енді әрбір неге шын ниетпен қарап осы бұзып алмайын деп Алладан қорқып сонда кез болды. Содан кейін сөйтіп жүрдім ғой, содан сұрасам айтады, әй сен енді сөйтіп әурелене берме енді. Оның да өзінің жолдары бар деп содан кейін қойдым әйтеуір. Содан кейін бір маршрутқа мен барып келетін болдым. Дұрыс қой, енді көш жүре түзеледі дейді, әр нәрсенің басында бәрі сондай болады. Балалық шаққа қайтып келетін болсақ, сіздің ауылыңызда, енді сен оңтүстіктің жігітісің, мен шығыстамын, бізде және кішкене сәл сондайлар аздау болды. Қандай дейсіз ғой, мысалы сіздің бала кезіңізде ораза ұстаған, немесе намаз оққан, туған туысқан көршілер, әже, ата, сондайлар есіңде ме, болды ма? Иә, ондай кісілер болды. Менің әкем үлкен әкпесі Күлән деген, өзі ақын, сонда керемет апамыз, әкпеміз ғой енді, бізді әкпе дейді. Сол кісінің жолдасы ол кісінің имам болды. Соғысқа қатысқан. Сол кісі үйге келеді, сол кісі намаз оқиды. Сол кезде мысалы жаңағы бір кісі өмірден өтсе жаңағы жаназаға көп ақсақалдар жиналатын. Сол кісілердің бәрінің келген кезде сол кісілердің дәретін жаңағы бәрін дайындап өзі реттеп қояды. Енді ол кезде ауылда гостиница анау-мынау жоқ қой енді. Содан кейін келген әр ауылдан келген қариялар ол кезде халық ұйымшыл болатын. Осындай жерде бір адам дүниеден өтті десе, соған келіп бәрі. Соның жаңағы жаназасына қатысып үлкен кісілер. Соны көріп өстім. Сонда жаңа үйге қариялар келеді, әңгімесін айтады түнімен. Ертесіне жаңа жаназасына қатысып, сонымен қайтатын. Болмаса жаңағы бір ауылда жаңа соғым басы дейміз, әртүрлі жаңағы нелер болады ғой, мысалы құдайы береді деген сияқты бір қуаныштар, сол кезде көп қариялар болады. Сонда біз жаңа дәрет соңын дайындап, құмғанға су құйып, жаңағы легенге, алдарына суын құйып, батасын алатынбыз. Сол кезде таласып жүретінбіз, шыны керек. Таласып орамалды иыққа, болмаса қолға дайындап, соның екі қолыңмен құясың, оның өзінің әдебі бар, өзінің тәртібі бар. Тәртібі бар. Реттеп шығасың, соның әр кісі батасын береді. Кейде ойлаймын, сол
мысалы көшеде кетип баратқан қария көрсек, ассалаумағалейкум деп жүгіреміз да. Сол кісілер кейде бір аталарымыз өтіп барады, ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум деп артына жүгіріп отырамыз. Сонда ойлаймын, естімейді екен құлағыш. Оймен кетіп баратады, біз енді ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум деп. Ол кісі бұрылып қарамайды, ассалаумағалейкум деп жүгіре бересің. Соның кейін сол кісілердің батасы шығар деп ойлаймын осы. Бір жағынаш. Сондай-сондай кісілер болды. Айтта міндет түрде айттайды. Таң ертең тұрады, бір күн бұрын арапа жаңағы шерпегін, дастарханын анамыз дайындап, ертесіне таң азанына бәріміз тұрамыз, реттеп, киіндіріп, дайындап отырғызып қояды. Жуындырып, шайындырып отырамыз. Бірақ енді жаңағы бір кісі ғана жаңағы Құран оқиды, соны тыңдаймыз. Соны жарапазан айтатынбыз. Жарапазан айтыңыздар ғой. Ой, мен жарапазан айтатын. Жарапазан ей айтамыз, ей жапсарыңа құт береке дарысын бастарыңа, Мұхамбетім бетіңе жарапазан ай. Сон жаңағы ауылда кішкене менен сәл бір екі жас үлкен балалар маған айтқызатын да, сон күн жаңағы жарапазан кәмпетін береді, басқасын береді, жаңағы құрт майын береді дейді, солар рахаттан соны алатын. Маған кішкене жаңағы сен жүрің шырылда біреуді. Білмеймін, мен мақтап қоятын. Енді қатты мақтаншақ болған жоқпын, бірақ барамыз жаңағы жанында балалар қосылады, жалғыз өзім айта бермеймін ғой, бірақ енді әйтеуір айтып. Соның бәрі мысалы осы өнерге келуге септігі тиді. Жаңа өзің айттың, балалармен бірге баратын, олар өлең айтқызып қойды. Мен өлең жаңарапазын айтамын, олар кәмпит жейді деп. Балалық шақта достарың қалай болды, қандай болды, қандай ойын ойнадыңдар? Біз жақта көбінесе тай үйретеміз. Тай жарыс. Тай жарыс, аттаптаймыз, көкпар. Міндетті түрде біз соған дайындады. Сол әкем енді осы балам жаяу жүрмесін деп арнайы барып, мен үшін енді үйдің үлкені болғаннан арнайы қымбат бағаға осы тазағанды бір не алып келді. Оны бәйгеде қосып жүрдік көкпарға да. Мен енді сол көкпарға барған кезде де жаңағы ол аттың үстінде жаңағы еркін отыратынмын, содан кейін сеніммен отыратынмын, өйткені қашқан атқа жететінмін. Жүйріктігі сондай. Соның бір керемет көкпар тартып, жаңағы тақымыма басып, жұлып алып, ауылды бір шулатқан нем болған жоқ. Бірақ анау ауыл-ауыл болып тартатын көкпар, сонда қуып жетіп, қайырып, көкпаршылардың кейбіреу мықтыларының аты жете алмай келе жатқанда соған қайырып, жаңағы қақпайлап атын. Кішкентай кезде, бала кезде. Бала кезде сөйтіп. Сөйтетінбіз. Бір қызығы көкпарға баратын болып, сонан кейін жаңағы өзім атыма мініп алғанмын, сөйтсем әкем бір торатқа мініп алыпты. Шауып шықтып кетіп барсам көкпар кетіп барады екен. Кейін осы қудым жаңағы. Біз жақта енді тау өрге қарай шабады, соны қуып барадым. Шауып барасың, бір қарасам әкем. Әкемнен озып кеттім. Негізі бала әкеден озуға болмайды ғой. Сөйтіп қатарласып келедім. Жаңағы шаба берейін ба десем, сөйтсем әкем айтады, жет қайыр енді, намыс қой өрде. Қайыр ананы, өзі жете алмай келеді намыстан. Бір торатқа мініп алған. Өзі мұғалім болды ұстаз. Бірақ әйтеуір осы әрбір қазақ өзі жаны құмар ғой, жылқы малына. Содан әйтеуір сондай нелермен өттік, енді бірінен біріне кетіп жатырмын ғой. Кәдімгі ауылдың балаларға ұқсап өстім ғой. Тай үйреттік, атқа міндік, көкпар тарттық, мал бақтық. Таңертең сағат 5-те бізде, таңғы 5-тен тұрғызатын. Соңғы жаңағы қозыларды бөліп алып қап, соны күзге дейін жаңағы бағатынбыз. Қозы бақты. Қозы бағамыз, азаңнан кетеміз, түсті сағат 10-дарды, 11-лерді айдап әкелесің. Түске дейін жаңағы сол кезде боссың, шомынып аласың, ұйықтайтын болсаң ұйықтап аласың, жылы жұмсақ жеп аласың, 5-ке қарай қайттан кетесің, түнгі кешке қарай 10-дарда қараңғы ымырт болады. Сол кезде бір дәу қошқар бар еді, соның үстінде жатып біраз жүріп алатын жаңағы. Дәу қошқар енді ол, соның үстінде жатамын жаңағы. Көрші балалар келе жатады. Тату болдық. Бір бірімізді ренжіткен емеспіз, доу ойнаймыз рахаттан, күрестіреді, жеңіліп қалсаң қайта күресе бересің. Жеңілген жер көтереді деп қояды, кейде бір жерің ауырып қалады, соның кішкене көзге жас келіп қалса үлкен ағалар балдай не деп ұрсып қояды, жеңілген жер көтереді мақтап қояды. Сөйтіп өстік. Соны үлкен ағаларымыз, көрші балалар, көрші ағаларымыз, солар сапқа тұрғызып қойып кәдімгі солдатқа дайындайтын бізді. Әскергеш. Сөйтіп солдат толатынбыз, сонымен жаңағы окоп қазатынбыз. Соның бәрі қазір есіме түсіп отыр да. Қазір әңгімеңізді естіп отырсақ, расында біздің балалық шағымыз
еңбекпен қатар жүрген. Еңбекпен қатар. Қозы бағып жүріп, арасында суға түсіп үлгересің, мал бағып жүріп, жаңағы балалармен бір ойна үлгересің, әңгімеңді айтасың, сол малдың ортасында жүріп, жаңағы тіпті сол тай жарыстың өзі де бір ойынның бір түрі ғой. Бірақ ол адамды сол жаңағы тәрбиелікке әкемнің озбайын дегеннің өзі де мысалы бір үлкен бір тәрбие. Әкеңе қарап жаутаңдап осы ұрысып қоймас екен, осы кісі ырза болса екен деп мысалы оның бәрі тәрбие. Жаңа өзіңіз айтқандай солдат болып ойнағанның өзінде де ол патриотизмге ауылда тәрбиелеу, отан қорғау керек қой мысалы. Сондай қазір ойындарымыз азайып бара жатыр ғой, балалар үйден шықпайды деген сияқты, ондай ойынды білмейді. Енді бірақ балалық шақта мен өзім ауылыма барған кезде сол өзімнің сүйікті жерлерім барған кезде сол қыдырып жүріп қалай сол жерге барып қалғанымды білмей қаламын. Жаңағы балалармен жиналатын бір бұрыштар болады ғой, бір өзіміздің бұрышымыз, өзіміздің тасымыз, өзіміздің сайымыз деген сияқты. Сондай ауылға сағынып барған кезде сіз отырып бір сол жерге барып отырып жаңағы бір көңілің басқаша көтеріліп есіңе сол бір түсетін жерлер бар ма ауылда табиғаттың аясында? Әрине мынау біздің үй орналасқан жаңағы көшенің бойында, сол біздің үйдің енді шарбақтың артында ары қарай өріске малды айдап шығып кетесің, содан кейін арық ағып жатыр. Біздің ауылдың аты Жарлы су, судың жағасының бәрі жар, өткелдері бар, соның артында бейіт бар үлкен, соның ар жағына шығамыз, бүкіл ауыл көрінеді. Мал баққан кезде жоғары кімнің ауылдан кім қайда кетіп бара жатқанын бәрі көрініп тұр, бақылап отырасың ауылдан. Анау келе жатқан кім екенін. Біздің балалық кезімізде көп көлік болған жоқ, автокөліктер. Содан кейін бестің автобус деп қоямыз, ол аудан орталығынан келеді. Жетіде облыс орталығынан келетін автобус бар. Сол жетідегі автобус ауылға кіреді, соны біз ақыры малды ауылға қарай ақырын айдай бастайсың. Уақыт сондай, соған қараймыз енді. Сағатты алмайсың, соңғы жаңағы мал баққанда кезекпен бағасың. Соның бәрі мысалы барған кезде міндетті түрде шығады. Наурыз төбе деген жер бар бізде, керемет төбе. Ауылдың азаматтары сол бәрі ұйымдастырып жасап қойған. Сайында көкпар тартады, кругы бар, бәйгі болса сол жерде наурыз, сол жерде тойлатады бүкіл ауыл. Наурызға барам, мен жиі барам деп айта алмаймын, биыл бардым, ағайын туысқанды көрдім, дос жаранды көрдім дегендей жақсы тойлап мейрамдап рахаттанып ағайын туысқанмен қауышып қайттық, энергия жинап былайша айтқанда. Сонда соның бәрі шын мәнінде атқа мінемін барғанда. Жоғары шығып қарап, енді бір керемет балалық шақ сыра жағы, балалық шақ бірден еске түседі. Сол жігіттер қазір міне үлкен ата болды, әке болды. Бәрі азамат болып өсіп жатыр, бірақ қанша жасқа келсек те, қаншама жерде жүрсек те, айдана келген кезде жылына бір сол ауылыңа барып, топыраққа аунап, достарыңмен әңгімелесіп, сол тайға мінген жерлеріңден бір басып өтпесең, көңілің көншімей, бір демала алмай қаласың. Мен өзім ауылыма бір жылына бір рет бармасам, аз дегенде, онда бір сондай тынысым тарылып, жаңағы нервім ұстап, сыймай кетемін Алматыға. Қалай болған менде балалық шақтағы өткен кезіміз ең тәтті кезеңнің бірі. Соны еске түсіріп, біздің бірге балалық шаққа саяхат жасағаныңызға мыңда бір рахмет. Біздің осы студиямызға келіп, бағдарламамызға қатысқаныңызға 20 жыл міне ораза ұстап келе жатырсыз. Баланы да осы жаңағы дұрыс жолмен тәрбиелеп өсіріп келе жатқан семьялардың бірісіз. Сондықтан да сол мынау театрда үлкен-үлкен ел жақсы көретін, сүйетін, мақтанатын рөлдерді сомдап қазағымның керемет мықты әртістерінің бірі болып ортамызда аман есен жүре беріңіз. Құрметті телекөрермен, бүгін бізде қонақта болған қазақтың қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрының әртісі Жалғас Толғанбай. Ал енді балалық шаққа саяхат бағдарламасының уақыты осымен тәмам. Әр уақытта аманатта кездесейік. Хош сау болыңыздар.